Жоғырқу кеңештин тұрғасы Нұрланбек шакиев баштаған депутаттар Кореяны hyundai motor компания өнөр жай ансан Шарындағы заводунун ішмерді үлігіменен танышты. өндүрүштүн жүрішменен таныштырған заводтың ұлық вице президенті ли кисо компания сұтекті үнімді энергия бұлағына айланту арқылу таза энергияға өтүүсүнө көмөктөшүү жаатында алгылыктуу аракеттерди көріп жатқанын белгіледі өз кезегінде спикер компанияның филиалдарының берен Қырғыстандың аймағында ачып завод құру мүмкүнчүлүгүн да қараштыруға чақырған. ал эми вице президенті айтылған сұныштардың баары маанилүү екенін белгілеп, бұл жатта тийиштүү аракеттер көрілерін белгілеген.